A'udhu billahi min ash-shaytani r-rajim, bismillahi r-rahmani r-rahim, alhamdulillahi rabbil alameen, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammad, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bugungi qo'zg'aytgan taqribimiz o'lin jir tindavdagi astamshilik jayinda bo'lmoq. Jalpi shariatimizda o'lin jir tindavga kelatin bo'lsak, бұл жайында көп деген хадистеріміз бар. Бұған қарсы музыка тыңдауға, өлең тыңдауға болмайды деген хадистер де бар. Оған келтірген дәлелдер де бар. Бірақ бұны ғалымдарымыз осы қарсы болған тыңдау болмайды деген хадистердің көбісі әлсіз келген хадистер деп және санаса, екінші жағынан бұл хадистерді түгелдей музыканы өлең тыңдауды болмайды дегенге сайып келмейді деген ғалымдарымыз бар. Енді бұл жерде бізге мына нәрсені көре аламыз. Өлең жыр тыңдауда өлшенетін бізге қаншалықты пайда береді, бізде қаншалықты жан дүниемізге рухани азық береді және біздің ойымызды қаншалықты бұзады, мұны осы жақтан көре аламыз. Яғни адамға пайдасы бар, зияны бар деп екіге бөліп қарастыруымызға болады. Біріншіден өлең жыр тыңдаудағы егер бізге пайдасы болатын өлең жыр болатын болса, онда олар тыңдауымызға болады. Бұған дәлел ретінде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бір күні хазіреті Айша анамыз жанына кірген кезде, Айша анамыз жанында екі қызбен өлең айтып жатқанын көреді, қолында бір аспабымен. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям солардың жанына барып теріс қарап жатады. Бір уақытта Айша анамыздың әкесі хазіреті Әбу Бәкір бөлмеге кіріп келген кезде, неге бұл шайтанның аспабын сіздер пайғамбарымыз шалсам жанында оны ойнап жатсыңдар, неге әндіп жатсыңдар деген кезде пайғамбар шалсам бұлар қарап, олардың мазасын ама, қоя бер, айта берсін дейді. Яғни осы хадистен көреміз, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям сол жерде отырған қыздардың өлең айтып, аспап шалғанын тартқанын көріп, оларда тыйған жоқ. Керісінше, хазіреті Әбу Бәкірге оларды мазаланма, оларды қоя бер деп не істеді, бұл жерде рұқсат берді. Демек осы жерден көреміз, ол уақытта айт мейрамы уақытында бұл жағдайдың оқиғаның болғанын көреміз. Демек ондай мейрамдарда үйлену, ұзату, той уақыттарында шектен шықпай және де ер мен әйелдердің қатты бір-біріне араласып кетпей дәрежеде музыка тыңдауға, өлең жырлардың айтылуына болады. Әр нәрсенің екі үші бар секілді, бұл өлең жыр тыңдауда да өзінің бір несі бар, адамға зиян келтіретін орындар да бар. Мысалға айтатын болсақ, егер біздің тыңдаған өлеңіміз біздің жүрегімізге, ойымызға, санамызға жамандықты, немесе арсыздықты, немесе андай зинаны, өткен бір күнәлерді еске түсіретін болса, онда оларды тыңдамауымыз керек. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның хадистеріне келгендей, адамның жүрегінде, адамның денесінде сондай бір жұдырық ет бар. Ол бір жұдырық ет егер таза болатын болса, адамның бүкіл денесі таза болады. Ал егер ол бір жұдырық ет кірленетін болса, адамның бүкіл денесі кірленеді дейді. Демек біздің жүрегімізге ол тыңдаған әуен, тыңдаған өлең жырымыз қандай нәрсені алып келеді? Егер пайдалы болатын болса, әрине оны тыңдаймыз. Ал егер зиян болатын болса, одан бойымызды аулақтауымыз керек. Өйткені әрбір жаңа тыңдаған жаман музыка, жаман өлең жырлар бізге жамандыққа, күнәға шақыратын нәрселер біздің жүрегіміздегі ықыласымызды, жүрегіміздегі құлшылыққа деген шынайы ниетімізді бұлардың барлығы кері бағыт беретін болады. Сондықтан Аллау тағала Құран кәрімде бізге бұлай бұйырады, жүректер тек қана Алланы еске алып тынышталады дейді. Яғни біз Алланы еске алған кезде ғана жүрегіміз тынышталатын болса, онда бізге Алланы еске салатын, Алланы бізге ұғындыратын, Алланы ұлықтайтын өлеңдерді, жырларды, өлеңдерді тыңдасақ, әрине ол бізге ешқандай несі жоқ, зияны жоқ. Бірде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бір оқиғасын тағы да айта кетейік. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям Мәдина қаласында жүрген кезінде бір қыздың Бәдір шайқасында шахид болған шахидтарды еске алып, өлең жыр оқыған көреді, қолына аспабын тартып. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямды көрген әлгі қыз, біздің қаламызда келешекті, болашақты білетін ардақты пайғамбар бар деп өлеңге сол пайғамбарымыздың есімін қосқан кезде, пайғамбарымыз олай айтпа, сен сол өлеңді жалғастыра бер,
өлеңді айта бер деп оған не істейді? Өзін мақтаудан аулақ ұстап, өлеңін айтуды ұсынады, бұйырады. Демек, бұл жерден де көреміз, біздің тыңдайтын әуендерде, өлеңдерде мынау өткен ардақты азаматтарды, елін жерін қорған батырларды және де мынау еліндегі патриоттық, елін отансүйгіштікке мынай баулайтын өлеңдерді тыңдауға, оларды айтуға, оларды насихаттауға да болады. Ал егер біздің ойымызда жастардың ойын бұзатын, жастардың арасында арсыздықты, жастардың арасында ұятты жоятын нәрселерді, өлеңдерді және де мән мағынасыз өлеңдерді тыңдаудан бойымызды аластауымыз керек және де жастарды бұған үйретпеуіміз керек екен. Және де бұл өлең жырдағы бізге кері әсеріне тоқтайтын болсақ, өлең жырдың бізге кері әсерінің бірі біздің ойымызды бұзады. Біріншіден, екіншіден біздің ықыласымызды бұзады. Үшіншіден, оған егер біз көп әдеттенетін болсақ, уақытымызды көбірек алады. Мынау Аллаһ Тағала қасиетті Құран Кәрімде мүминдердің сипатын санаған кезде, ол мүминдер бос нәрсемен шұғылданбайды. Бос нәрсемен айналыспайды. Яғни бос нәрсе дегенге не кіреді? Бұның ауқымы өте үлкен. Яғни сіздің уақытыңызды, сіздің құлшылығыңыздағы уақытыңызда сізді Алланың еске алатын уақытыңыздың барлығын егер бос нәрсе жұмсайтын болсаңыз, онда бұл жерде сол бос нәрсенің, бос уақыт, бос нәрсе бұл адам баласының ең құнды нығметтерінің бірі бұл уақыт. Сондықтан бұл өлең жыр тыңдауда кезде бос уақытымызды біз не істеуіміз керек? Босқа сарп қылмауымыз керек екен. Яғни Аллаһ Тағала мүминдердің сипатын санаған кезде олар бос нәрсемен шұғылданбайды. Олар әрдайым уақыттарын құлшылыққа, әрдайым уақыттарын ізгілікке, жақсылыққа жұмсаудағы, яғни сондай бір жақсы қасиеттермен айналысатынын мұсылмандардың осындай сипаттарын ерекше атап өткен Құран Кәрімде. Сондықтан біз де осындай өлең жырын тыңдаған кезде осындай бір қағидаларға, осындай бір нелерге біз өте мұқият болуымыз керек екен. Өйткені адам баласының бойы қандай нәрсеге егер оған көп мағлұмат келетін болса, көп уақыт бөлетін болса, адамның бойы да сол нәрсеге өте қатты үйренеді екен. Егер біздің бойымыз құлшылыққа, ықыласты болуға, тақуалыққа көбірек соған дағдыланып, сол нәрсені өзіміз бойымызға сіңіретін болсақ, онда біздің жан дүниемізді сол нәрсе әрдайым қалап тұрады. Ал егер біз жан дүниемізге өлең жырды, жаңағыдай кез келген бос нәрселерді, мағынасы жоқ өлеңді тыңдауға үйрететін болсақ, онда сол нәрсені жанымыз әрдайым қалап тұрады, іздеп тұрады екен. Сондықтан біз бойымызға нені үйретеміз, сол нәрсенің жемісін біз алда көреміз. Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллямның тағы бір хадистерінің бірінде мына біз қарсы музыкаға қарсы алып кеткен дәлелдердің бірі, Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям бірде бір ауылдың жанынан өтіп жатқан кезде музыканың дауысы шықты дейді. Сол музыканың дауысы шыққан кезде Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям құлағын тығып өтті дейді. Қасында жүрген сахабаға әлі естіліп тұр ма деген кезде артында сахаба иә естіліп тұр деді. Сонда Пайғамбар әлі саусағын алмай өтті дейді. Тағы сұрады, музыканың дауысы әлі шығып тұр ма деген кезде жоқ, енді басылды деген кезде әлгі Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям екі қолын саусағын құлағына алды дейді. Осы хадисті көрген ғалымдарымыз Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям егер музыка тыңдауды толықтай үзілді кесілді харам деп айтқан болса, онда артындағы ілескен сахабаға да сен де құлағыңды жап деп айтатын еді дейді. Демек Пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям тек қана өзінің жеке басы үшін ол жердегі музыканы тыңдаған жоқ дейді. Яғни бұл жерден көреміз, музыка тыңдауға рұқсат етілген орындар бар және тартылуға, айтылуға рұқсат етілген аспаптар бар. Яғни бұл нәрседе аспаптардың барлығын біз айта кетейік. Аспаптардың барлығын қолдаған кезде не бар? Екі жағы бар. Егер біз оны дұрыс жаққа қолданатын болсақ, әрине оны қолдануға болады. Ал егер ол аспапты біз басқа жаққа қарай күнәлі істерге қолданатын болсақ, әрине ол бізге ол нәрсе болмайды екен. Аллаһ Тағала баршамызға иншаллах жақсылық, игілік берсін. Алла разы болсын.